Ерке ТВ каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Сәлем, достар! Менімен бірге ойын ойнайсыңдар ма? Мен кіммін деп аталады. Маған сұрақтар қойылады. Соған жауап беруге көмектесіңдерші. Жақсы ма? Мен қоғамдағы өрттерді сөндіруге көмектесемін. Мен кіммін? Рахмет! Мен өрт сөндірушімін, достар. Мен мектепке балаларға сабақ беремін. Мен кіммін? Ұстазбын, достар, рахмет сендерге. Мен әдемі үйлер салуға көмектесемін. Мен кіммін? Құрылысшымын. Рахмет, достар, көмектеріңе. Мен дәмді нан мен торт пісіремін. Мен кіммін? Наубайханашымын. Рахмет, достар. Мен қоғамды қауіпсіз етуге көмектесемін. Мен кіммін? Мен полиция қызметкерімін. Жарайсыңдар, балақайлар. Мен ауырған адамдарды емдеуге көмектесемін. Мен кіммін? Дәрігермін. Дұрыс айтасыңдар, балақайлар. Шаруашылықта егін егіп, мал бағудамын. Мен кіммін? Дәл таптыңдар, достар. Мен фермермін. Менімен бірге ойын ойнағандарыңа көп-көп рахмет, достар. Келесі кездескенше. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, басқа да видеолармен бөлісіп, лайк басуды ұмытпаңыз.